Жасаған қателігінен сабақ алмасаң, өкінішке батасың. Ал қателіктен сабақ жасай алсаң, өзіңді байытатын тәжірибеге кенелесің. Бақытжан Бұқарбай, саясаттанушы баспагер, президент жанындағы ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшесі. Әр жылдары Хабар агенттігінде, Алматы телеарнасында және Қазақстан стратегиялық зерттеулер институтында қызмет еткен. Күміс кітап, Настольная книга казахского бизнесмена, Күнкөрістен кет, Байлыққа жет секілді бірнеше кітаптың авторы. Адамзат қателігі. Қателіктердің ішінен өзім іріктеп алғаным ол 20-шы ғасырда адамзатқа ең көп қасірет алып келген екі идеологияның келуі, тарих сахнасына келуі, ол фашизм мен коммунизмді айтып отырмын. 20-шы ғасырда адамзат қырылғандай ешбір ғасырда қырылмады. Яғни технологиялардың қолдануы мен идеологияның үстемдігімен талай адамды қырды, миллиондап. Коммунизмді алатын болсақ та, фашизмді алатын болсақ та, екі режимнің қолы болды. Қанға толы да, осын айтар едім. Бұның қасіретін қазақтар да көрді, бұрышымен бізге де тиді. Себебі біз большевиктер құрған мемлекеттің қоластында болдық, боданы болдық десек болады. Зиялымызды қырды, сосын даламызда ашаршылық болды. Ұжымдастыру салдарынан қаншама адам қаза тапты. Осыны айтпасқа болмайды. Бұрын соңды тарихымызда, адамзаттың тарихында бұндай оқиғалар болмаған. Бұл үлкен сондай бір қасірет, бұл үлкен бір қателік. Бұл өзімен өз келген жоқ. Бұл, мысалға, фашизмді алатын болсақ, бұл реваншизм. Яғни, бірінші дүниелік соғыс аяқталды. Жаңа Версальда бейбітшілік келісімі қабылданды. Сол бойынша жеңіліп қалған Германия тарапына үлкен контрибуция қойылды. Мына адамның намысына тиетін нәрселер істеді жеңімпаздар. Мен соның салдарынан билікке кетілер келді. Енді большевиктерді алатын болса, ол мынау империяның, патша Ресейінің ыдырауының салдарынан келді. Яғни сол кездегі жаңағы саяси кризис, ахуал деген. Міне осындай әртүрлі тарихи оқиғалар сахнаға екі жаман идеологияны алып келді. Осыны айтып отырмын. Ал бұл идеология билікке келген бойы қаншама миллиондаған адамды қырды. Мына 20-шы ғасырдағы болған бүкіл мынау трагедиялық оқиғалар бұл екі үлкен сондай режимнің кесірінен орын алып отыр. Қазір Сирияда соғыс болса, бұл геополитика, геосаясат. Ондай нәрсе ол әр заманда болды, геосаясат. Бірақ мына екі прецедент орын алып отырған, бұл тарихта жоқ нәрсе. Бір идеологиялар келіп, біреу мысалға жаңағы мына бір ұлттың үстемдігін алға тартып, басқаларын қырды. Екіншісі бұл кластар күресі ғой, жаңа таптар күресі, таптар күресі шеңберінен басқаларды қырды. Яғни ешқандай саясат адамның өлімін ақтамайды. Ол болмайды олай. Бір идеологияға сүйеніп, адамды құру деген болмайтын нәрсе. Фашизмді енді өзіңіз білесіздер, бұл енді соғыста қазақта бірталай қайтты ғой. Осыны айтып өту керек. Енді мына екі идеологияда өздерінің басын жұртты деп айтуға болады. 20-шы ғасырда сол жаңағы мемлекет тарапында бір саяси институттар шеңберінде жүзеге асты да сол Германияның жаңағы 3-ші рейхтің ыдырауымен, сосын мына КСРО-ның ыдырауымен екеуі де құрдым ба кетті. Әрине қазір жекелеген мемлекеттер коммунистік режимді сақтап отыр, бірақ бұл да уақыт еншісіндегі сұрақ. Ертелі кеш бұл идеологиялар міндетті түрде тарих сахнасынан таяды. Ұлт қателігі. Біздің ұлтымыздың дамуына дейміз бе, алға қарай ілгерілеуіне сондай бір кері әсерін берген қателіктердің бірі ол 2000 жылдардың басында мұнай бағасының қымбаттауы. Мұнайдың бағасы қымбаттаған кезде Қазақстанда мұнайдан келген доллар көбейді. Бұл процесс Қазақстанда либерализацияның жүруін көп жылдарға тежеп тастады. Бұның кесірінен қазақ зардап шегіп келе жатыр және адамзаттың ілгері кетіп қалған көшінен қалып қойды. Қазіргі кезде қалып қойды. Енді мына осы биылғыны алатын болсақ та мен өзім ұлттық кеңестің мүшесімін ғой. Және біздің жасап жатқан ұсыныстарымыздың барлығы мынау еліміздегі заңдарды либерализациялау. Мысалы партия тіркеу үшін
цензді азайту, митинг жасау үшін рұқсатты қажет етпеу дегендей, тек ескертумен шектелу. Бұл көп нәрсе қалып қойды. Яғни, мұнай бар болды ма, мұнайдан келген ақша болды ма, көп адамның аузы жабылды сол кезде. Бұл үлкен қателік. Біз ең кемі 20 жылымызды жіберіп алдық. 20 жыл қазіргі масштабта ол қуып жету өте қиын. Мәселен, Абай сүрген заманда 20 жыл деген ол бір үлкен уақыт болып көрінбеуі мүмкін. Себебі ол кезде технологиялық прогресс тез жүрмейді. Адамзаттың ғылыми дамуы тез жүрмейді. Мен 20 жыл, мысалы Абай 20-да болған мен Абай 40-та болған арасында ондай бір үлкен айырмашылық жоқ. Қазір енді 20 жыл бұрын болған не болған елестетіңіз? Қазіргі интернет болды ма Қазақстанда? Немесе қазіргі әлеуметтік желілер болды ма? Басқа да технологиялық мүмкіндіктер болды ма? Ештеңе болған жоқ. 20 жылда қатты өзгеріп жатыр адамзат. Яғни біз өмір сүріп жатқан заманда 20 жылдан айырылу деген ол ең ауыр нәрсе. Мысалға біз жаңағы ақшаны жоғалттық, басқа нәрселерді жоғалттық дейміз ғой, бірақ біздің ең көп, ең қатты ауыр соғып тұрғаны ол мына уақыттан айырылу, уақыт жоғалтып алдық біз. Енді біздің қателігіміз деп, енді ол біз жасаған қателік емес, мына жерде айту керек, ол солай болды. Ол сондай біз әсер ықпал ете алмайтын геосаяси жағдайлардың салдарынан мұнайдың бағасы өсті әлемдік саясаттан. Сосын біз енді экономикамызды осы тек мұнаймен ғана, қазба байлықтармен ғана қоректендіріп отырғандықтан біздің экономикамызға көп ақша кірді. Яғни бұл көп ақша кірмегенде бізде либерализация процесі, реформалар 2000 жылдардың басында жүріп кетуші еді. Және қазір біздің Қазақстанымыз бұған қарағанда даму қарқыны бойынша әлдеқайда алда болушы еді деп ойлаймын. Мысалға ақша келді. Ақша келген соң билікке көп адамның тарапынан лоялдылықты алу жеңілдірек болады. Мәселен, бақ болсын, басқасы болсын, таптар болсын, жаңағы топтар болсын, жеңілдірек өзінің жаңағы сөзін сөйлету. Зиялылары болсын. Зиялыларының да аузы жабылды. Бұнда ашық айту керек. Ақша болған кезде мысалы болды. Көп адамның лояльность дейді ғой. Соны өзіңе қаратып алуға болады. Ақша жоқ кезде халық талап етеді. Көшеге шығады. Бәрібір жаңағы қарапайым адам баймат дегенмен келісе алмаймын. Мен 2000 жылдары қазақ той жарыспен ғана айналысты. Жаппай той жарыспен айналысты. Ол қарапайым халыққа дейін жетті ақша. Шалқыды. Небір кредиттер алды. Байытты. Мүмкіндікті мысалға жіберіп алды. Мен осыны айтып отырмын. Өйткені ақшаң болмаса, мысалы ертеңгі, қазір мысалы қазақ халықтың ақшасы жоқ. Сондықтан талап қойып жатыр, сондықтан митингтер болып жатыр. Бірақ митингтер 2000 жылға дейін болды. Жаңа ақша келмегенде митингтер нәтижесінде, жаңа талап қою нәтижесінде халық тарапынан заңдар да халыққа жақындаушы еді. Либерализация жақындаушы еді. Біз сол жағынан уақыт ұтылып қалдық. Ақшаның біздің экономикамызға мұнайдың құнының жоғарылауынан көптеп құйылды. Міне соның салдары бәрі. Тоқ адамның өзі неден білесіз ғой, физиологиядан ана Павловтың жүйесі бойынша тоқ адамның ұйқысы келеді. Тоқ халықтың да ұйқысы келеді. Тойған кезде той жарыс болды. Тойған кезде мына біліміне инвестиция жасамады. Немесе басқа да өзіне пайда келтіретін, өзіне пайда келтіру арқылы айналасына пайда беретін нәрселерге инвестиция жасаған жоқ халық. Ол тек той жарыспен айналысты. Тіптен мынау той жарысты былай қояйық. Небір тойдың түрлері көбейіп кетті ғой, мынау кішкентай балдар жаңағы сүндет той дейді, басқасы мысалға тұсауын кескен кезде жаңағы хан сияқты көтеріп шығады. Небір 500 адамдық тойлар болып жатыр, көріп жүрміз ғой видеосын бәрін. Бірақ одан бөлек мынау батыста болған кезде де байқағаным, бұлар кейбір адамдар өлген соң да жарысын тоқтатпайды екен. Мысалға ана алдын ала жер сатып алып қояды, алдын ала жаңағы бейіттер тапсырыс береді, жаңағы барып бүтін тастан қаш атып бригада жалдап бір сондай күмбезді тұрғызу 40-50 мың долларға дейін барады дейді. Естіген нәрселер ғой. Ең жақсы жерде көзі тірісінде алып қояды орынды. Не керек өлгеннен кейін оның бәрі? Міне осындай жарыстар көбейіп кетті. Басқа өңірлерде де бар шығар. Бұл жерде мен жаңағы бір батысқа деген өзімнің бір жеке көзқарасым деген сөз емес. Көргенімді айтып отырмын, батыста көрдім оны. Бәлкім ол оңтүстікте бар шығар, шығыста да бар шығар, басқа жерде де бар шығар, білмеймін. Яғни жарыс мәселесі көбейіп кетті. Біздің қателік. Меніңше бір жайбарақаттылықты қателік деп айтамын. Ол қазақта бұрыннан бар нәрсе, қазірде бар жайбарақаттылық.
Мінекі тарих, тарихи процес деген нәрсе бар. Тарихи процес өз бетімен жүріп атыр. Қазақ болса, бұл үлкен көшке қатысы жоқтай, жайбара қасылықпен өмір сүруде. Сөйтіп жерінен айылды, ерінен, елінен айылды, тәуелсіздігі еркіндігінен айылды. Әлде сол болып отыр. Мінекі тәуелсіздік келді деп айтамыз, бірақ сол баяғы жайбара қаттылық, сол баяғы мынау қалай десе болады. Енді мен мына жерде отырып алып бір халыққа ақыл айтқым келмейді. Мен өзім ешқашан халықтан жоғары қоймаймын. Бірақ десе де енді былай бақылайсың ғой, көресің не болып жатқанын. Бір ойлау тарлығы деп айтуға бола ма? Әйтпесе мінекі қараңыз, әлем қазір қайда бағыттап бара жатыр. Зиялыларды алатын болсақ, немесе мынау қазақ тілінде контент өндіретін азаматтарды алатын болсақ, бір қазақтың зейінін бір болашаққа бағыттау деген нәрсені мен көріп отқан жоқпын. Мысалы, тарихи процесс жаңағы адамзаттың көші ілгерілеп қай жаққа бара жатыр. Ешқандай материал жоқ. Баяғы сол өткеніміз, кеткеніміз, қандай батыр болдық, қандай хан болдық, әйтеуір өзіміздің ішіміздегі бір эгомызды жұбатып қойсақ, соған бір кішкентай балаға тәтті ұстатып қояды ғой, сондай. Сондай нәрсені ғана байқаймын. Ал былай қарап тұрсақ, сол жайбарақаттылық Абай кезінде де болды, оған дейін де болды. Сөйтіп жүргенде мінекей елдігінен айырылдың, тәуелсіздігінен айырылдың. Ал енді міне бір Алланың ұлы құдіретімен келіп отыр тәуелсіздік. Біз әлі бағаламаймыз тәуелсіздікті. Тәуелсіздікті бағалайтын адам тойлаумен ғана айналыспайды. Басқа нәрсе еңбектенеді. Соның қадірін сезіп жүрміз. Бұл сол жайбарақаттылық салдары деп ойлаймын да. Сосын білімге ұмтылу деген жоқ. Осында айтып өту керек. Білімге ұмтылған адамда жайбарақаттылық болмайды. Ол кәдімгідей проблемаларды көреді, мәселелерді көреді. Бұл проблемадан қашқысы келетін адамның тірлігі жайбарақаттылық деген. Мен осылай пайымдаймын. Енді кітап саласына келетін болсақ, тек қана осы әдебиет мәселесін алатын болсақ, ол біздің әдебиетіміздің негізінен мемлекет тарапынан қаржыландырылуы. Мемлекет тарапынан кез келген нәрсені алып қарасақ та, мемлекеттік тараптан қолдау тапса, қаржыландырса, яғни ол өлік деген сөз. Өйткені міне жаңағы жазушылар, қаламгерлер, жазушылар одағы арқылы болсын, басқа жақтан болсын, мемлекеттен бірден алып кітабын басатын болса, яғни ол сол жерде әдебиеттің өлік дегені және қазақ тілінің өлік дегені. Жоқ, ол қолдау емес. Олай әдебиет қалыптаспайды. Ол ақша алған адам ашығын жаза алмайды. Ол совет заманында қалыптасқан нәрсе. Яғни номенклатураға келетін, конъюнктураға келетін жазушыларды қолдап, қолдамағандар диссидент болды. Мен қазақ ортасында диссиденттер қаншалық көп болғанын білмеймін, бірақ сол кезде әдебиет солай болды. Біздің жаңағы әдебиетті қолдау жүйесі совет заманынан бері өзгерген жоқ. Ешқандай өзгеріс жоқ. Сол мемлекетке қарай дәмелі болады. Енді ары қарай айтпай-ақ қояйын, небір нәрселерді естіп жүрміз ғой. Бұл жерде әдебиет болмайды. Сосын бұл жердегі аға буынның қалыптастырған осындай бір кері, бір теріс әдеттері ол жастарға да жұғып жатыр. Жастарға. Жастар нарық заманда өмір сүргенін түсіну керек. Кеңес заманда өмір сүріп жатқан жоқ, бірақ өздері әдебиет жасағысы келеді да, бірақ ескіше сол советшіл стильде жұмыс істейді. Бұның өзі үлкен қателік. Өйткені қазақтың сұрап тұрған нәрсесін беру керек қазіргі заманда. 30 жылда бір үлкен бір ауыз толтырып айтатындай бір туынды шыққан жоқ. Шыққан жоқ. Совет заманында болды, қазір шыққан жоқ. Ал ондай әдебиет қай жағдайда шығады? Егер ол мына ортаның өзінен пісіп шықса. Ол үшін біздің жасап жүргеніміз де бір. Енді біз көркем әдебиет баспаймыз десе де бір түрткі боламыз міне, тәуелсіз баспагерлік дегенді қолға алып. Ертең бәлкім тағы бір тәуелсіз баспагерлер біздің үлгімізге сүйеніп жаңағы ортаға шыға ма екен. Сөйтіп олар мына жаңа әдебиеттің қалыптасуына әсер ете ме екен. Ал неге мына қазақ тілін өлтіріп отыр деймін? Өйткені қазақ тілі дамымайды. Бізге қазір функционалды қазақ тілі керек. Функционалды. Мен сізге түсіндірейін. Егер ақшаны өзің салып кітап шығаратын болсаң, қалың кітап шығару ол тиімсіз. Ол өте тиімсіз, себебі қалың болған сайын оның шығыны қымбаттайды. Сосын сен оны дүкенге алып келген кезде ол сөре де қымбат болады. Яғни оны ешкім сатып алмайды, сен ақшаны қайтара алмайсың салған. Сондықтан аз сөзбен көп нәрсені жеткізе білу керек, функционалды тіл керек. Қазақта жоқ функционалды тіл. Қазақта бай әдеби тіл бар, бірақ сонымен қоса бай әдеби тілде ешкім сөйлемейді ғой. 10% сөйлейтін шығар халықтың. 90% халыққа функционалды тіл керек.
Оны жасау үшін ол тәуелсіз баспалар қажет. Мемлекет тарапынан қолдау тапқандар ол ешқашан әдебиет жасамайды. Америкада жасап, Американың өзінде, сіз мына қолдауды айтасыз, Американың өзінде мәдениет министрлігі жоқ. Бірақ бүкіл әлемнің несін беріп отыр, мәдениетін қалыптастырып. Бүкіл әлем, мысалы, кофе ішу, Starbucks-та, немесе жаңағы Американың орындаушыларын тыңдау дегендей, киносын көру, Голливуд киносын. Бүкіл мәдениетті Америка жасап отыр қазір. Бірақ парадокс, мәдениет министрлігі жоқ Америкада. Бізде министрлік бар да, мәдениет жоқ. Сондықтан ана қолдау табу деген нәрсенің бәрі ол далбаса нәрсе. Ол өздері үшін қолдау табады, кітабын шығарады, ары барса жаңа өзінің ортасындағы бір 100 адам оқиды, туысқандарын қосқанда 200 адам оқиды, бітті. Бұны әдебиет деуге бола ма? Ол кітапты жазғанмен кітапқа жан бітіретін ол оқырман. Егер сенің жазғаның бір қалай айтса болады, бір локалды нәрсе болса, ондай бір үлкен, мына бір бөлмеде отырып әлем туралы пайымдауға келеді де ол, бір бөлмеде көргенімен төрт қабырға, төрт қабырғаның ішіндегі нәрсе, бірақ дүниені, дүниелік деңгейде бір нәрсе жазғысы келеді. Ол болмайды олай. Ол болмайды олай. Ол болмайды олай. Ол болмайды олай. Қателік әлі күнге дейін болып отқан. Енді орысша айтқанда, слишком много государства везде деп айтар едім. Қазақша қалай аударатынын білмеймін. Біздің мемлекетіміз әр жерде өте көп. Неге десем, аударған кезде несі жоғалып кетті. Әр жерге қаржылай араласады. Қаржылай араласқан кезде, бітті, ол жерде тәуелсіздік болмайды. Ол жерде жанашылық болмайды. Ол жерде басқа нәрселер пайда болады. Жағымпаздану, пендешіліктің оянуы, басқа нәрселер. Сондықтан мемлекетіміз өте көп қай саланы алатын болсақ та. Білім саласы болсын, жаңағы әдебиет саласы болсын, журналистика болсын. Сондықтан ашықтық жоқ. Сондықтан критикалық ойлау жоқ халық арасында. Өйткені кейбір нәрселерді айта алмайсың. Менің қателігім. Өзім бір нарцисс сияқты көрінгім келмейді. Ана грек мифологиясы нарцисс болды ғой, өзін өзі қатты жақсы көретін, бірақ ойлана келе мынандай жауап келді, менде қателік жоқ. Өйткені қателік дегеніміз не? Қателік қай жағдайда пайда болады, егер адам жасалған қателіктен кейін өзіне бір сабақ жасамаса. Егер сол қателік болып, неге бұл қателік орын алды, неге бұндай қателікке орынып қалдым деп ойланып, талдап, нәтижесін қорытсын шығарып, бір инструментке айналдыра алсаң, ол қателік болып саналмайды, ол тәжірибеге айналып кетеді қателік. Сондықтан менде ондай бір не жоқ та, қателік болады, бірақ жаңағыдай жұмыс істейсің, талдайсың, ары қарай қайталамау үшін ізденесің, сөйтіп оны құралға айналдырып аласың. Ну, мәселен, мен биыл мынандай қателік болды. Мен бір кітап шығару үшін қаражат іздеп жүрдім, спонсорлық. Ондай мәселелер көп. Қандай қателік? Мен біріншіден көрінген адам бере салмайды ақшаны. Сөйтіп бізге керек сумма 4 миллион болды. Бір кісі айтты, 4 миллионым жоқ, 1 миллион беремін деді. Маған құжаттарды дайындап жібер деді. Менің қателігім қай жерде болды? Мен соны дайын тұрған ақша, беріп тұрған ақша, мә ал деп. Тек жаңа қағаз ретте былай қолма қол беру жоқ қой. Заң жүзінде жаңа қағазымен. Қағазын дайындап беру менің қолымнан келді, қолымнан келеді. Бір күнде дайындап бере аламын. Бірақ мен 4 күн жүрдім. 4 күн жүрдім өзімнің жаңа салғырттығым. 4 күннен кейін дайындап жіберсем, ол жаңағы берем деп тұрған адамның өзінің несі жағдайы ауысып кетіпті. Жағдай өзгеріп кеткен, бір күтпеген жерде мәселесі туындап қалған ба, қаражат керек болып қалған ба, сондықтан ренжімей бере алмаймын деді. Мен қателіктің бағасы 1 миллион теңге, сол қателіктің. Ал енді ешқандай сабақ жасамасаң, ол қателік болып қалады. Ал егер сен процедура енгізсең, ол қателік тәжірибеге айналады. Мен сосын қандай процедура енгіздім? Мына қазақ жұмыс істеп білмейді деп бір жазып едім осындай Инстаграмда, бәрі шулап кетті. Неге қазақты еріншек деп айтасың дейді. Мен қазақ терін шектеп тұрған жоқпын, қазақ жұмыс істеп білмейді. Себебі қазақ процедураның не екенін білмейді. Процедураны немістер біледі, процедураны жапондар біледі. Мен жазыбым, мен сол кезде қалай жаздым? Жапондар сияқты немесе немістер сияқты жұмыс істеу керек қазақ процедурамен. Яғни келесіде орынады. Адам ойланбайды, ә, бермеді, ананы боқтап сөйлетеді басқа адам. Е, мына оңбаған сөзінде тұрмады деп. Мәселе ода емес. Мәселе сенің ақымақтығыңда. Не өзің ақымақтық жасап, не беріп тұр адам? Неге бір күнде дайындап бермедің? Дайын ақшадан айырылып тұрсың, 1 миллион теңгеден. Сонда қалай болды? Мынандай не қосылып қой, менің ережем бар. 5 минутта жасауға болатын істі кейінге қалдырма деген. Ол процедура. Сол процедура енсе, келесі рет бұл қателік қайталанбайды. Келесі рет біреу жаңағы ақша ұсынып тұрса, сен бірден аласың оны. Созып алмайсың да, по крайней мере, өзінің қолынан келетін нәрсені барынша жасай аласың. Мен осы процедура енді ол қателіктен тәжірибеге айналып кетеді, бітті.
Ал егер сен оны жасамасаң, ол қателік болып қала береді. Сондықтан менде қателік жоқ. Және де тағы бір айтқым келетіні, мына қазақта қателікке қатысты пікір дұрыс емес. Мен осыны көп талдадым. Мына қазақ былай дейді. Бөрік сынса, бас сынса бөрік ішінде дейді, қол сынса жеңнің ішінде дейді. Сосын ана мұсылман енді мұсылманның бір қателігін көрсетпегені дұрыс дегендей. Немесе мынау бір зат сынып атса, немесе бір кеселің сыры кетіп қалса, ол кеселден құтылуға тырысады. Бұл қателікке деген көзқарастың дұрыс еместігі. Өйткені қателік ол процестің мызғымас бір бөлшегі. Қателік ол адамның өмір баянының мызғымас бір бөлшегі. Бізде оны жоққа шығаруға тырысады, мысалға. Бала кезден бастап, тәрбие деңгейінен бастап, осын жоққа шығаруға тырысады. Мен сонда мына жапондардың мәдениетіне қатты таң қаламын да. Жапондар негізі адам деп айтуға болмайды, жапондар бұл инопланетяндар. Жапондар. Өйткені бір мысал, иә, мысалға ыдысқа көзқарас. Сәл сынығы болса, біз таста дейміз ыдысты. Жапондар сынса, сынық кесені өнерге айналдырады. Сынбаған кесе басқа кеседен айырмашылығы жоқ, сынған кесенің ерекшелігі пайда болады. Қателік жасаған адамның және қателігінен тәжірибе жасаған адамның ерекшелігі пайда болады да. Ал жапондар не істейді? Мысалға шағылып сынып кеткен нәрсені 800 жыл бұрын бір желім ойлап тауыпты. Желім бір гүлден алады. Сосын мына алтын немесе күміс ұнтақтарын себеді. Сөйтіп сол желіммен мына сынған жерлерін бәрін жабыстырады. Кесе кәдімгідей өнер туындысына айналдырады. Қателікті өнер туындысына айналдырылатын қалды да. Біз жасырамыз, тығамыз, көрсетпеуге тырысамыз. Бұл қарапайым мынау жаңағы адам деңгейінен бастап мемлекет деңгейінен сондай ауруға шалдыққанбыз. Сондықтан біздің қателікке деген көзқарасымыз өзгеру керек. Себебі әрбір қателік, ол қателік болмаса нәтиже болмайды. Мәселен, ана кімді мысалға келтіреді ғой, Илон Масты. Ракета ұшырам деп, былай құлап атыр ракетасы, бір видео бар ғой, былай жарылады, аспанға ұшып жарылады, құлап жарылады, ақыры космосқа ұшырады. Ол қателіктер жасалмағанда ана нәтиже болмайды. Ал біз мына бірінші қателіктен, бірінші сүрінгеннен артқа шегінеміз ғой, тұрып ары қарай кетудің орнына. Сондықтан қателік егер жұмыс істеп оны одан бір нәтиже сабақ алсаң, ол тәжірибеге айналады, ол қателік болудан қалады. Не осын түсініп алу керек.